Адамның өтірік айтып тұрғанын қалай білуге болады? Мұның үш белгісі бар. Көпшілік адам кейде өтірік айтып жатады. Біреулер аңдаусыз өтірік айтса, басқалары өтірікті манипуляциялық құрал ретінде пайдаланады. Біреуден күмәндансаңыз, оны мына белгілеріне қарап тексеріңіз. Бетіне қараңыз. Көз ойнақтайды және ернін қозғалтады. Көпшілік төмен қарауды және көзге тіке қараудан қашуды өтірік айтушының белгісі деп санайды. Алайда бұл үнемі олай емес. Егер адамның көзі ойнақтап тұрса, жиі көзін жыпылықтатса, ернін қысса, оның шынайылығына күмәндануға болады. Сондай-ақ, өтірік айтушы орынсыз күлуі мүмкін. Қолына мән беріңіз. Әр нәрсені ұстап кетеді. Ыңғайсыз жағдайда адам өзін тыныштандыруға тырысады. Мысалы, күйзеліс сезімін азайту үшін ернін, көзін, құлағын, мұрнын ұстайды. Сондай-ақ, ол қолын үстелдің астына тығуға немесе қалтасына салуға тырысуы мүмкін. Аяғына қараңыз. Аяғын айқастырады. Табанмен еденді соғып отырады. Тербеліп шайқалып отырады. Көпшілік адам әңгімелесушінің беті мен қолына сәмен береді. Алайда тынымсыз аяқта өтірік айтушының арам ойын білдіріп қоюы әбден мүмкін. Құрметті көрермен, өтірік айтушының тағы да қандай белгілерін білесіз? Білсеңіз, бөлісе отырыңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.